Астанада қызылша өршіді. Кейінгі екі жылда елордада мұндай бірде-бір ауру таралмаса, биылғы 6 айда қызылша жұқтырудың 117 жағдайы тіркелген. 97-сі 14 жасқа дейінгі балалар арасында анықталып отыр. Вирустық А гепатиті мен менингококк инфекциясы 6 есе көбейген, ал коронавирус жұқтырғандар саны шамамен 34 есе азайды. Мұны қаланың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері айтты. Қазір тәулігіне кемінде 5, көп дегенде 20 жағдай тіркеліп жатыр. Сарқыт Бисенованың айтуынша, жалпы Астанада инфекциялық, паразиттік, карантиндік және аса қауіпті инфекциялар бойынша эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Санитариялық қызмет тұрақты негізде жүргізетін жұқпалы аурулар бойынша профилактикалық және эпидемия қарсы іс-шаралардың арқасында 8 нозология бойынша жағдайлардың төмендеуіне қол жеткізу мүмкіндік берді. Мысалы, сальмонеллез 42%, жедел ішек инфекциясы 5%, скарлатина 56%, бактериялық менингит 36%, серозды менингит 14%, желшешек 40%, энтеробиоз 24%, және педикулез 44%-ға төмендеді.